Алматылық генетик ғалымдар енді қазақтың туыстық қарым-қатынасын зерттеп, ата тегін растайтын тектілік сертификатын ойлап тапты. Жаңа әдіс бойынша сілекей алынып, ақштағы зертханаға жіберіледі. Ал нәтижесі екі айдан кейін белгілі болады. Бұған қоса тектілік сертификаты табыс етіледі. Өкінішке орай, бұл жетістік қазақ жерінде табылған қаңқа сүйектердің генетикалық зерттеуін жүргізуге жарамайды, дейді атақты антрополог Оразақ Смағұлов. Өйткені оны қазған кезде қолмен ұстаған, оны резиновый перчаткамен ұстау керек. Оны қазған кезде күннің өзін түсірмеу керек. Оны қазған кезде жаңбырдың суының астында қалмау керек. Олар немен миллион раз қолмен ұстаған, кейбір жаңбырға тигізген, олар нетіле алмайды. Генетикалық зерттеуге келмейді.